Сәлем достар, бүгінгі менің аптағы влогымның алғашқы күніне қош келіңдер. Бүгін менің өзімнің колледждегі алғашқы күнімді өткізетін боламын. Және мен сіздерді алып кетейін деп шештім, және сіздер соның барлығын көретін боласыздар. Және мінекей, бүгінгі күнімді, яғни осы аптаны сіздер менімен бірге өткізесіздер, сіздерге қызық болатын сенімдімін. Олай болса, видеоның тақырыбын тездетіп көшейік. Қазір көріп тұрғандарыңызға, мен ұйқыдан жарып жаңа тұрдым, және сағат бізде 7-ден 10 кетті. Енді қазір мен жуынып аламын тездетіп. Қазір сағат уже 7-ден 20 кетіп ровно, және таңертең бізде жалғыз мен емес, барлық адамдардың үйінде өте қатты салқын болатын шығар. Яғни бүгін бізде де таңертең дала өте қатты салқын, үйдің іші де салқын, бірақ обедте қайтадан уже ыстық болып кетеді. Және қазір мен өзімнің киімдерімді киетін боламын. Мен әлі дым жемейтін шығармын, өткен өзіммен мектепке, яғни колледжге 3 батончик сатып алған болатынмын. Енді осының біреуін алып кететін боламын. Яғни үйден ештеңе жемеймін. Кім кешігіп бара жатыр деп ойлайсыздар? Әрине мен, және қазір мен уже шығып бара жатырмын. Даладан такси ұстаймын. Мен драйвер шақырып көріп едім, бірақ оның ішінде ешқандай машина жоқ. Сондықтан мінекей, және мен почти что кешігіп қалдым, яғни кешіккен жоқпын әрине. Бірақ әлі уақыт бар, 20 минуттай. Үлгірсем болды. Мен келдім, мен ішінде түсіре алғанымша түсіремін. Кешікпей жаңа нормально келдім. Алғашқы пара бізде Қазақстан тарихы болды, яғни біз ол жақта 80 минут отырдық. Мінекей осы кабинетте. Мінекей, мен жаңа ғана автобустан түстім, және автобус ол өте жаман оқиға. Яғни ол мен енді осылай автобуспен барып келіп оңай жүретін боламын. Иә, осының барлығына шыдауға тура келеді. Мінекей, мен колледжден шықтым, автобустан түстім, енді үйге бара жатырмын, және үйде сендерге айтатын боламын, қалай болғаны, не болғаны жайлы сіздерге қызық болса әрине. Мен колледжде көп түсіре алмадым, өйткені білесіздер, бірінші күнім, және келмей жатып бір камераны алып барлығын түсіріп жатқан бір түрлі болар дедім. Еще мен ол жақта ешкімді танымаймын, өзімді видеоға түсіретін. Сондықтан мүмкін болашақта жақсылап видео түсіретін шығармын колледжде. Бірақ ішін кейбір жерлерін сіздерге түсірдім, көрдіңіздер деген ойдамын, астына жазып кетіңіздер. Бірақ болашақта тағы да түсіретін шығармын. Ал енді қазір мен үйге барайын, өткені мен өте қатты сылап кеттім, жанып кеттім, енді мен шөлдеп тұрмын. Мінекей, мен үйге келдім мына бір сағат бұрын, және мен жерге мен киімдерімді шешіп тастадым. Ал мен бұл видеоға әлі обложка жасаған жоқпын. Яғни мен қазір мыналардың барлығын қайтадан киемін, сосын отырып осы видеоның обложкасын, яғни превьюна сурет жасаймын. Және бұның барлығын қайтадан киіп, қайтадан шешіп отыру керек. Мына жерде телевизордан бірдеңе болып жатыр, и жаңа мен мына жерде кондиционерді қосып қойыппын. Сосын солай кішкене ұйықта қалыппын, кішкене ғана, и сөйтсем мен мына комнаттың барлығы өзі қатты салқын болып кетіпті. Сондықтан мен мынандай плетте отырмын. Мен кеше мынандай флешка сатып алған болатынмын, 32 гигабайтқа. Және бұл да менде бұрынғы флешкалар сияқты жасамай қалмаса болды, және мен қазір спокойно қанша сөйлегім келсе сонша сөйлей беремін. Яғни менде память нормально жетіп тұр, яғни видео енді қалағанымша түсіре берсем болады. 20 минут болсын, 10 минут болсын, мінекей. Және телефондағы кейбір суреттерді, видеоларды флешкаға жібердім, және телефонның өзінде де память кішкене босады 4-5 гигабайтқа. Енді мен видеомды қалағанымша монтаждап сала берсем болады. Және бір жағынан сіздерде ұзақ влог күттіңіздер, бірақ мен ұзақ влог салмайтын шығармын, өйткені мен деген ұзақ влог түсіре алмаймын. Қазір мен сендерге өзімнің бүгінгі колледжге өзім рюкзагыма не алып кеткенім жайлы айтайын, және колледж жайлы айтып кетейін. Ұнады ма, ұнаған жоқ па? Менің одногруппниктерім, яғни менің группамдағы адамдар, олар кішкене білмеймін қандай екенін. Мен оларды әлі жақсы таныған жоқпын, чтобы олар жайлы бірдеңе айтатындай. Ертең бір-екі апта өтсін, жақсылап таныйын, жақсылап танып сөйлескеннен кейін мен сіздерге айтатын боламын олардың қандай адам екенін,
әрине мен олармен жақсы тіл табысып сөйлесіп кетем деген ойдамын, бірақ мен өзім негізі өте общительный, позитивный, әрдайым күліп жүретін адаммын, бірақ әрине адамдар оны түсінсе дұрыстап. Колледждің бүгін мен барған кезде мектептен ешқандай айырмашылығы жоқ. Мен как обычный мектепке барған сияқтымын. Апайлар да как обычный мектептегідей. Тек қана бір ғана плюсы, яғни мектептен айырмашылығы ол то, что колледжде кітап бермейді. Яғни мен өзімнің мына рюкзагымда тек қана өзімнің дәптерлерімді, керек затымды ұстай аламын. Ал бұрынғыда, яғни 9-шы сыныпта оқыған кезде, яғни 9 жыл бойы мектеп оқыған кезде мен рюкзагыма әрдайым ауыр кітаптар салып алатынмын. Оның ішінде книгім де болатын, оның ішінде дәптер, пенал барлығы болатын. Және олар әрине кішкене ауырлау болатын, және автобуста тұрған кезде де өте ыңғайсыз болатын. Мына жақта кітапты саған өздері береді, сосын кететін кезде қайтып алып қалады. Яғни өзім рюкзагымда мен керек заттарымды алып жүрем. Ал енді бүгін мен сендерге не алып кеткенім жайлы көрсетейін. Бүгін бізде 3 пара болды, яғни әр пара ол бір сабақ, яғни біз 2 рет болады. Мысалға бүгін бізде тарих болды 80 минут, содан кейін бізде химия болды 80 минут, содан кейін ағылшын болды 80 минут. Бұл как обычно, я как обычно деген көп айтам, бұл обычно мектептегідей, мысалы мектепте сабақ 40 минут болады, бірақ одай уже екінші сабақ басқа, ал бізде бір сабақты екі рет өтеміз, яғни бізде 3 пара. Ал былай мектептің затымен санаған кезде, онда бізде бір күнде 6 сабақ болады, бірақ бізде 3 пара деп саналады. Бізде 2 10 минуттық и 1 15 минуттық қоңырау бар. Мен әлі мектептің асханасын көрген жоқпын, қандай екенін білмеймін. Ішінде бағалар тәтті ме, тәтті емес па, сіздерге айтатын боламын. Алдағы апталық блогтарды күтіңіздер. Не алғанымды ертең көретін боласыздар. Рюкзагымды да қандай екенін. Рюкзагымды аштым. Бұл жерде менде ең басты зат ол пенал. Ал пеналдың ішінде не бар екенін сіздер ертең көретін боласыздар. Өзім мен 5-6 дәптер алып кеттім, и оның ішінде барлығын уже жазып тастадық. Химиядан жаздық, химиядан уже үй тапсырмасын берді. 2 параграф өттік и ағылшын тоже. Ағылшыннан бізге біздің уровенімізді тексерді, сөйлестірді. Короче, алдағы блогтардан білесіздер не болған жайлы. Заттар міне тек қана осылар. Мен арқама бұлар ешқандай да ауыр болған жоқ, өйткені мен тіпті бұларды алмасам да болады, бір екі дәптер алып жүре берсем. Мына жерде менде мынандай кітап тұр, мен мына кітапты ішім пысса оқиын ба дегенмін, бірақ мен просто телефонда отырдым. Химиядан берген дәптерім, яғни осыны арнадым. Мына жерде уже біз қараған заттар жазып тастадық. Мінекей, қараңыздар өздеріңіз не жазғанымызды. Яғни біз 11-ші курста, біз 10-ші және 11-ші кластың программасын тез-тез өтіп тастаймыз. Мінекей, уже 2 параграфтан. Алдағы влогтарда мен сіздерге айтам, мектеп күшті ма или колледж күшті ма. Бірақ мен сіздерге айтып кеткендей, мен колледжге былай тупой болғанымнан или сабақты оқымағанымнан барған жоқпын. Просто мен жаңа адамдармен танысқым келді, және мектепке мен күн сайын бара беруге, яғни күн сайын барғым келген жоқ, кішкене разнообразие қаладым. Және мысалға мен мектепте 10-11 оқитын болсам, мен 2 жылым босқа кетеді. Ал егерде мен сол 2 жылды колледжге арнасам, онда мен сол 2 жылдың ішінде бір маман иесі болып шығам, дипломымды аламын, ал менің сыныптастарым просто мектепте оқып жатқан кезде. Яғни мен 2 жыл 10 ай оқитын боламын, яғни 3 жыл оқитын боламын. Достар, мінекей мен өзім киімді қайттан киіп алдым. Міне енді қазір мен осы видеоға обложка жасайтын боламын. Содан кейін осы видеоны кешке қарай 5 немесе 6-та салып жіберемін. Өйткені мен влогтарымда алдағы просмотр жиналмай ма белгісіз, өйткені барлықтарыңызда сабақ басталды және аз адам қарайтын шығар. Бірақ ничего, осы аптаны сіздер менімен бірге өткізетін боласыздар. Және міне менің арнамда бір аптада видео шыққан жоқ, ал енді менің арнамда бір апта бойы күн сайын видео шығып тұрады. Сіздерге бұл ұнайды деген ойдамын. Обложканы жасап болдым, яғни суретке түсірдім. Ал енді мен оны қазір PicsArt-қа кіруім керек, Eraser деген программаға кіруім керек, сосын оларды қиюым керек. Оның барлығы мен қазір 6-ға дейін салып тастауым керек, өйткені 6-7-лердің шамасында барлықтарыңыз оқудан келесіздер, сосын ең алдымен не істейсіздер, тамақ ішіп болып YouTube-қа кіресіздер, содан кейін менің видеоларымды қарайсыздар деген ойдамын. Сендерге айтып кетейін, енді менің каналымда осы апта бойынша, яғни бірінші күннен воскресеньеге дейін или понедельникке дейін менің каналымда күн сайын видео шығады, яғни сағат 6 немесе 7-де. Мінекей, сондықтан менің каналыма колокольчикті басып қойыңыздар, чтобы менің видеоларымды өткізіп алмас үшін. Және білесіздер ме, мен сіздерге осы жазда түсірген бір видеомды айтқан болатынмын. Сіздер көрдіңіздер, мен документ жинап жүргенімді, что соларды Алматыға жібердім, яғни мен өзімнің ақшамды шығарып алу үшін Kiwi-дан. Яғни мен ол документтер жібердім, ал оказывается ол Kiwi-дің ішіндегі операторлар маған қате зат айтыпты.
Ал олар бұл кінә олардың кінәсі, менікі емес. Және мен қазірге дейін өз ақшамды ала алмай жүрмін. Яғни мен сол документтерді жинау үшін 4000 теңге кетірдім. Яғни ол документтердің ақшасы менде босқа кетті. Енді мен ақшамды әл шығара алмай жүрмін. Не деген менің жолым болғыш адам едім. Мінекей, сондықтан осы видеоға лайк басып кетіңіздер. Бұл видео кішкене андай сөйлеп жатқан видео, разговорный болды, көп сөйлеп кеттім. Комментарий жазбай қойыңыздар. Мінекей, және комментарий тек қана жақсы айтып жазыңыздар. Алдағы влогтарда бұдан да қызығырақ болатынын уәде беремін. Өткен бұл аптада мен көп жерге баратын шығарым деп айтпай қояйын. Үйден басқа ешқайда шықпаймын. Короче, осы видео сендерге ұнады деп ойлаймын. Ұнаса сақтың жоғары тұрған белгісін басып, менің арнама тіркеліп, колокольчикті басып кетіңіздер. Және комментарияға менің ертеңгі күнім жақсы өтсе екен деп жазып кетіңіздер. Өйткені ертең бізде дене болады. Ал дене бізде 80 минут болады. Мен негізі денеге өте қатты жүнім келеді.